Саяжай маусымы ашылғалы бері кавалериялық взвод қызметкерлерінің көмегімен екі ұрлықтың бет ашылған. Петропавл қаласы ішкі істер басқармасының салтатты полицейлері бүгінде қызу жұмысқа кірісті. Олар саяжай учаскелерін күн сайын аралап, ондағы қоғамдық тәртіптің сақталуын қадағалауда. Бұл туралы толығырақ облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің бейнематериалында баяндалады. Бүгінде кавалериялық взводта 18 полиция қызметкері еңбек етеді. Қоғамдық тыныштықты сақтау мақсатында пайдаланылатын мұнда 16 жылқы бар. Тәртіп сақшыларының айтуынша салтаттылар бөлімшесінің тиімділігі зор. Өйткені ат үстінде отырған полиция қызметкері көлік жүре алмайтын жерден өтіп, қылмыскерді әп-сәтте қуып жетеді. Они постоянно в работе. Айналаны бағдарлап жүрген салтатты полиция қызметкерлерін жиі көреміз. Солардың арқасында бірде-бір дүние мұрланған жоқ. Саяжайларда полицейлерге тұрғылықты мекен жайы жоқ адамдар жиі кезігеді екен. Олар аңғай келгенде бір зат торлап, жазы уақытында үйшіктерді панағылатын көрінеді. Сондай ақ арасында жауапкершіліктен қашып, іздеуде жүрген азаматтар да бар. Салтатты тәртіп сақшылары саяжайларды байқап қана қоймай, өрттің алдын алу мақсатында тұрғындар демалатын ормандарды да аралайды. Сондай ақ жуық арада олар қала маңындағы жағажайларға да бақылау жүргізетін болады. Полиция кавалериясы өз қызметке жұмысын бастады. Қазіргі таңда Барки, Заречный, Новопавловка, аумағында күнде патрульді қызметімізді атқарамыз. Саяжай маусым ашылғалы бері кавалериялық взвод қызметкерлерінің көмегімен екі ұрлықтың беті ашылған. Әкімшілік жауапкершілікке 30 адам тартылды. Бақыт Садоқасов облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.